Өткен тәулікте Шымкент қаласында 2 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 2 адам зардап шекті. Түнгі сағат 11-лер шамасында кезекті жол апаты Бейбітшілік және Республика даңғылдарының қиылысында орын алды. Мұнда Opel Vectra және Ford Transit шағын автобус соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, 2 көлік те Бейбітшілік даңғылының бойымен Ford Alfa-Romeo алаңынан, ал Opel Vectra оған қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп көшенің қиылысында бағдаршамның түсі ауысқан кезде соғысып қалыпты. Оттуда мы ехали, получается, прямо. Водитель Opel поворачивал налево. У него был включен поворот. Я еду, ему моргаю, куда ты лезешь? Он начинает вот здесь снимать. Я ухожу от столкновения влево, он берет меня на таран. Осы тұста Opel Vectra-ның жүргізушісі өз пікірін айтып қалды. Көк жанып тұрған ғой. Көрдің. Сен солға бұрыласың, дұрыс па? Мидамен кеп. Бұл түзге батыр. Түзге батыр. Мен ұрттай. Жол апатының кесірінен шағын автобуста отырған жас қыз жарақат алды. Оған жедел жәрдем дәрігерлері алғашқы көмек көрсеткен. Оған қоса 2 көлік те әжептәуір қирады. Енді қай жүргізушінің кінәлі екенін жол патрульдік полициясының қызметкерлері анықтап жатыр. Ал күндізгі сағат 2-лер шамасында тағы бір жол апаты Ғанилеев көшесі мен Қонаев даңғылының қиылысында орын алды. Мұнда Lada Priora және VAZ-2114 автокөліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Lada Priora Қонаев даңғылы бойымен Желтоқсан көшесіне қарай келе жатса, VAZ Ғанилаев көшесінен Байтұрсынов көшесіне қарай келе жатты. Сөйтіп көшенің қиылысында бағдаршамның түсі ауысқан кезде соғысып қалған. Абырой болғанда, бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде қай жүргізушінің әрекеті кінәлі екенін жол патрульдік полициясының қызметкерлері анықтап жатыр. Түн ортасында 102 нөміріне Диваев көшесінен суыт хабар түседі. Қоңырау шалған адамдардың айтуынша, осындағы үйлердің бірінің ауласына тұрған 2 көлікті біреулер тонап кетіпті. Оқиға орны тез арада шұғыл тергеу тобы жетеді. Полицейлердің анықтағандай, мұнда Toyota және VAZ-2107 автокөліктерін белгісіз біреулер терезесін сындырып ішке кіріп, құнды заттары мен ақшаларын алып кеткен. Все было нормально. Приехал, запасал, машина нормально была. И потом что произошло? 6 часов, что проверил, машина нормально. Вот, минуты, полчаса назад приходить, смотрит, уже разбитое стекло. Кто-то разбил, да? Да. Это примерно сколько часов было? Я даже не знаю. Ничего. Я даже не слышал ничего. Әр автокөлікте жүргізушілердің құжаттары мен ақшасы жоғалған. Өкінішке орай, ұрыларды ізін суытпай ұстау мүмкін болған жоқ. Дегенмен оқиға орнында суық қолдылардың бірнеше саусақ іздері қалып қойған. Тәртіп сақшылары соларды алып, іздестіру амалдарын жалғастыруда. Бәйдібек аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері осындағы Мыңбұлақ ауылында орын алған дүкен тонау әрекетін ашты. Бұл жайында полицейлерге жергілікті тұрғын дүкеннің иесі шағымдан келген. Бәйдібек ауданы Мыңбұлақ ауылының тұрғыны Т деген азамат арзанып келді. Арзында 2015 жылдың наурыз айының бірінен екісіне қараған түні өзінің дүкеніне артқы есігінің құлыпын бұзу арқылы белгісіз азаматтар кіріп, күнделікті тұтынатын заттар ұрлаған жайлы хабарлады. Осы оқиға бойынша Мыңбұлақ ауылында жедел іс-шаралар жүргіздік. Жедел іс-шаралар жүргізу барысында сол ауылдың азаматы түнгі мезгілде жас өспірім Н деген 2000 жылы туылған, тағы да Н деген 2001 жылы туылған азаматтарды түнгі мезгілде жүргенін көрген. Біз осы екі азаматпен жедел арнайы іс-шара жүргізу барысында толыққанды қылмысқа қатыстылығы бар екенін анықтап, тергеп Бәйдібек аудандық істер бөлімінің тергеу бөлімшесіне жеткіздік. Екі жеткіншектің де жасы 14-ке толмаған, сондықтан полицейлер олардың үстінен қылмыссыз қозғағанмен жазаға тартпауы мүмкін. Бірақ олар арнайы есепке алынады, сондықтан бұдан былай тағы да көзге түссе, тәрбиесі қиын балаларды қамау орталығына жіберілуі мүмкін.